Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар студияда Алмат Хамид, сурда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгінгі көретіндеріңіз. Кеген ауданындағы мектепте жапсаржай құрылысы жүргізіліп, спорт салтанат залы мен асхана қолданысқа берілді. Үлкен рахмет айтамыз, осындай тренажерный зал орнатып берген үшін. Алматы облысында бастау бизнес жобасы арқылы 2,5 мың азамат оқу курсын тәмамдады. Оның 900-ді грант және жеңілдікпен несие алды. Ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры арқылы 6% жеңілдетілген несие түрі арқылы несиеленіп отыр. Талдықорғанда 200 отбасыға қайырымдылық көмек көрсетілді. Игілікті іс Атынтай ана атанған Бибі Жамал Әбдімәлік қызының атынан жасалып отыр. Осы қайырымдылық жасаған кісілерге көп рахмет айтамын. Қайта бұл кішкендей болса да көмек қой. Қазақстан Республикасы президенті жолдауы мақсат міндеттерді жүзеге асыру қалтқысыз міндет. Мемлекеттік бағдарламаларда үйлесімді атқарылуы тиіс. Бүгін облыс әкімі Амандық Баталов аудан қала әкімдерімен ақпараттық жиын өткізді. Жолдау жүктеген межелерді талқылады. Алматы облысы агроөнеркәсіп кешенімен қуатты. Ел бойынша ауыл шаруашылық өнімдерінің 17% беріп отыр. Биылғы жиын терім барысы ойдағыдай. Жетісулық шаруалар жаңа түсімдерінен елордалықтарға ауыз тигізіп те үлгерді. Сенбі жексенбі күндері Нұр-Сұлтанда жәрмеңке өтті. 360 тонна өнім апарып, сәтті саудалап қайтыпты. Бұл туралы облыс әкіміне орынбасары Серік Тұрдалиев ақпар берді. Жалпы аймақта әлеуметтік азық-түлік бағасы тұрақты. Әкім негізгі азық-түлік тауарларына бағаның өспеуін қатаң қадағалауды ұстауды талап етті. Шағын және орта бизнесті дамыту бойынша да нұсқаулар берді. Мақсат саланың ішкі жалпы өнімге үлесін 35%-ға жеткізу. Әзірге бұл көрсеткіш облыста 38,5%. Республикалық межеге жету үшін кәсіпкерлік көкжиегін кеңейту керек. Ол үшін бизнес қауымдастық өкілдеріне мемлекеттік жеңілдіктер туралы түсіндірме жұмыстарын жүргізу шарт. Президент жолдауынан кейін бизнесмендерден түсетін өтініштер артқан. Қазір олар бизнес жоспарларын дайындап жатыр. Оған қала, аудан әкімдері тартылған. Жалпы кәсіпкерлермен бірге банк өкілдерімен кездесу ұйымдастыру жоспарында бар. Мемлекет басшысы тапсырған индикаторларды уақытында орындаймыз. Экономиканы дамытып, әрі әртараптандырудың бір тетігі индустриялық аймақтарды дамыту. Кеңес барысында Амандық Ғаббасұлы Талдықорғандағы индустриалды аймақ жұмысына көңілі толмайтынын жеткізді. Бәсекелестік болмағандықтан индустриялық аймақта жылжымалы құрамның темір жол арқылы өту үшін ұсынылатын тарифтің бағасы да жоғары. Инвесторларға темір жол тасымалына өз тарифін бекітіп алған темірсерік жауапкершілігі шектеулі серіктестігі кедергі келтіруде. Осы орайда өңір әкімі мәселені шешуді сылбырлық танытқан бірінші орынбасары мен қала әкіміне ескерту жасады. Бизнесмены не могут продукцию свою завести в Талдықорғанда. Тариф мәселесі шешілмегеннен кейін, кәсіпкерлерге қолдау көрсетілмегеннен кейін Талдықорған индустриалдық аймағы қалай дамиды? Оларға барлық жағдай жасауымыз қажет. Осы орайда туындаған мәселені жылдамдатып шешуді тапсырамын. Жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасымен 1051 жоба іске асады. Әлеуметтік мәдени нысандары жөндеуден өтеді. Ескірген жолдар жаңарып, су жүйелері ретке келтіріледі. 16 мыңнан астам жаңа жұмыс орны құрылады. Бұл жұмыстар ретімен жүріп жатыр. Мұнан бөлек осы мемлекеттік жобамен облыста 8 мектеп салынған. Оның 5-еуі бүгінде қолданысқа берілген. 2-еуі осы айдың аяғына жоспарланса, қалған 1-еуі жыл соңына дейін тапсырылады. Бұл жұмыстарға Амандық Баталов қарқын қосу керектігін ескертті. Мұнан бөлек құрылыс саласында республикалық бюджет бюджеттен бөлінген 13 миллиард теңгенің игерілуін тездетуді тапсырды. Ол үшін техникалық кеңестің жұмысын жеделдетіп, тиісті құжаттарды мемлекеттік сараптамадан уақытылы өтуін қадағалап отыруы керек. Жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы бойынша құрылысқа бөлінген ауқымды қаржыны игеру үлкен міндет. Жыл болса аяқталуға жақын. Сондықтан тиісті жобалардың дер кезінде іске асырылуын ерекше назарға алуды тапсырамын. Жаңа оқу жылында өңірдегі 168 білім мекемесі барлық санитарлық талапқа сай жұмыс істеп жатыр. Облыстағы 374 мың оқушы онлайн оқуда. Оларды қажетті құралмен қамту үшін 5500 компьютер, 40 мыңнан аса ноутбук және 7,5 планшетке тапсырыс берілген. Осы айдың соңына дейін бәріне таратылып берілмек. Қазір тек интернет мәселесі өзекті болып тұр. Мұны шешу мақсатында келіссөздер жүргізіліп жатыр. 82 сел отсутствует интернет. 82 жуық ауылда интернет жоқ. Экономика даму министрлігі қолдауымен 11 ауылға интернет қосылады. 11 цифрландыру басқармасы келіссөз жүргізуде. Тағы 24 елді мекенге ауыл әкімдері жергілікті бюджеттен қосылмақ. Қазір бұл жұмыстарға қоғамдық ұйымдар, әртүрлі қорлар, кәсіпкерлер және тағы басқалар тартылып жатыр.
Облыста эпидемиологиялық жағдай тұрақталған. Десе де, Амандық Баталов, Батыржан Байжумановқа аурудың алдын алу шарасын күшейтуді қатаң тапсырды. Жағдайды ушықтырып алмас үшін жедел әрекет ету керектігін ескертті. Жиын соңында президент жолдауындағы 11 тапсырмадағы әр қадам маңызды екенін ескеріп, оны жүзеге асуына үлес қосу керектігін айтты. Мадина Берқызы, Жасұлан Шыңгенже, Жетісу телеарнасы. Өңірде шағын және орта бизнесті дамытуға қолдау көрсетілуде. Кәсіпкерлер мен енді іс бастаушыларға облыстық атамекен кәсіпкерлер палатасы түрлі мемлекеттік бағдарламалар арқылы көмек көрсетіп жатыр. Мәселен, маусым айында басталған бастау бизнес жобасы арқылы 2500 азамат оқу курсын тәмамдапты. Оның 900-ді грант және жеңілдікпен несие алған. Бірі Амантай Әбдірәсіл. Амантай Әбдірәсіл 2015 жылдан аяқ киім тіге бастапты. Ұстазы Төлепхан Шорадан тәлім алып, жанында жүріп шебер болудың қырсырын үйренген. Кейін Атамекен кәсіпкерлер палатасы арқылы оқу курсынан өтеді. Нәтижесінде грант тұтып, қайтарымсыз қаржалады. Сол барыста 500 5000 теңге пұл алдым. Сонан кейін мындай тігін машинадан 2 машина сатып алып, әрі өз қоластыма бір шәкірт алдым. Қазір ол шәкіртім істеп жатыр. Және де бұлай үйренушілерге тегін үйрету үстіндеміз әлі де. Жалғасы да солай болады. Аяқ кем шебері қыран бір деп аталатын жеке кәсібін ашады. Қазір ұстазы мен серіктес. Айына 60-70, жылына 600 жұп аяқ кем тіге. Төлепқан Шорада кәсіпкерлер палатасы арқылы оқыпты. Сәйкесінше мемлекеттік жеңілдікті ол да пайдаланған. Оның айтуынша тек өз емес, 6-7 шәкірті де кәсіптік жобалар бойынша білім алған. Мен осы кезге дейін 200-дің үстінде шәкірт тәрбиеледім. Өзімнің осы шәкірттерімнен 26 орында тошкада жұмыс істеп отыр. 70-ге жуық адам істеп отыр. Сол 200-дің ішінде енді 3-тің бірі былайша айтқанда жұмыс істеді. Бұл көп шәкірт тәрбиелеудің басты себебі мен тегін үйреттім. Соның ішінде мына Амантай Әбдірәсіл менің осы 4 жылдың алдындағы шәкіртім. Жалпы Көксу ауданында биыл бастау бизнес бойынша 130 азамат оқыпты. Қазір 4-ші топта 30 адам онлайн білім алуда. Ал өткен жылы 350 кәсіп бастағысы келгендер оқып, сертификат алған. ИП Қыран бір ИП-сін ашыпты, Амантай, Әбдірәсіл Амантай деген біздің оқушымыз. Былтыр 2019 жылы бізде оқыған. Жақсы оқыды, нәтижелі өзінің сертификатын оқуды аяқтаған деген сертификатын алып, грантқа қатысып, конкурсына грант алып, 505 мыңға екі машине алған. Алматы облысында бастау бизнес жобасы арқылы 2500 азамат оқу курсын тамамдапты. Оның 900-і грант және жеңілдікпен несие алған. Олардың 500-і мемлекеттік еңбек бағдарламасы арқылы 200 айлық есептік көрсеткіш көлемінде қайтарымсыз қаражат алғандар. Ал қалған азаматтар ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау арқылы 6%-дық жеңілдікпен несие алып жатыр. Былтырғы жылмен салыстырғанмен 2019 жылы біздегі оқу офлайн оқу болғандықтан адам саны енді шектеулі болды. А биылғы жылы 2020 жылы мына дертке байланысты бізде онлайн түрде оқу болып отыр. Сондықтан адамдарға жаңағы оқушыларға ешқайда шығу керек емес. Үйінен отырып Академия Атамекен платформасы арқылы өзінің жаңағыдай заявкасын беріп оқуын бастап отыр. Мемлекет басшысының биылғы жолдауында шағын және орта кәсіп өкілдеріне қолдау көрсету жайы айтылды. Сондықтан кәсіпкерлерге жылдық үстемақысы 6%-дық мөлшерде субсидия бөлу тапсырылды. Бұл мақсатта 800 миллиард қаржы бөлінді. Тағы қосымша 200 миллиард теңге бөлу қарастырылған. Мирет Қыдырбайқызы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы, Көксу ауданынан. Кеген ауданында мектепте жапсаржай құрылысы жүргізілді. Сата ауылындағы Айтжан Түркебаев атындағы орта мектепте асхана, спорт және салтанат залы жаңартылды. Қосымша білім мекемесінің материалдық техникалық базасы толықтырылды. Өткен жылы Сата ауылындағы Айтжан Түркебаев атындағы бұл білім шаңырағы күрделі жөндеуден өтіп, ауылдықтар ақша шуын шашқан еді. Алайда бір кем дүние дерсіз. 60-шы жылдары салынған ғимаратта спорт пен жиналыс залы және асхана қайта жаңғыруға жарамсыз деп танылды. Сұраулы көзбен қараған жұрт іштен тынған еді. Көп күтті.
күттірмеді. Міне бүгін облыс әкімдігінің қолдауымен олқылықтың орны толды. 408 миллион тенге қаржы бөлініп, жаңа нысан тыңнан бой көтерді. Сөйтіп, ауылдық ағайынның еңсесі тіктелді. Бұрынғы мектепті салыстырғанда тек бұған қазіргі мектепке салыстыруға келмейді ғой. Енді балаларымыздан енді осы таудескен балалар осылардан үміт бар, үлкен спортшы шығады ғой деген ойдамыз. Осы балаларға, ауылдастарға жасаған қамқорлығына облысымыздың әкімі Амандық Батталыпқа ауыл тұрғындары атынан көп рахметімізді айтамыз. Жаңа нысанның ортасында спорт залы, қос бүйірінде асхана мен жиналыс залы бар. Әрқайсысының да орталықтағыдай сәулетімен сәні келіскен көргеннің көзі тояды. Әсіресе ауылды жер мектебінде бұрын соңды болмаған жаттығу залына тамсанбай өте алмайсыз. Бір жолда 20 оқушы әртүрлі жаттығу жасауға бар жағдай жасалған. Бір айта кетерлігі, мұндағы жаттығу залына облыстық спорт басқармасы 25 миллион теңге қаржы бөліп, ішіндегі жабдықтарды толықтай сатып алып беріпті. Мұндағы спорттың қай түрімен айналысуға да бар мүмкіндік жасалған. Бірінші білім алу үшін бізге мықты денсаулық қажет. Және біз осы тренажерный залдың арқасында денсаулығымыз мықты болады. Әртүрлі спортпен шұғылданып жатырмыз. Біз үлкен рахмет айтамыз осындай тренажерный зал орнатып берген үшін. Себебі бұл бұрынғы бұндай болмап еді. Мұндай мүмкіндіктер болған жоқ. Балалардың салауатты өмір салтын қалыптастыруға және спортпен шұғылдануға білімді болуына үлкен ықпал етеді. Себебі бұл жерде барлық жаңа жаттығу құралдары жеткілікті. Жаңа спорт залымызда өте үлкен керемет салынды. Баскетбол алаңы, волейбол алаңы сонымен бірге жаңадан стадион салынып жатыр. Енді мына ауылымыздың жалпы Қазақстанның дамуына үлкен ықпал болып жатыр деп сенемін. Бүгінде Сата ауылындағы аталмыш білім шаңырағында 1 мен 11-ші сынып арасында 180 бала штаттық режимде білім алып жатыр. Оның ішінде мектеп табалдырығын алғаш аттағандардың саны 15. Оқушылар аралық сақтап, бетперде тағып, сақтық шараларын ұстанып отырады. Індет тізгінделді, десе де түбегейлі жойылмады. Сондықтан ең маңыздысы өскелең ұрпақтың амандығы. Аспан таулардың қолтығын емген Шалғай өңір болғандықтан қолдағы мүмкіндікті пайдаланып, балаларды қашықтан оқытуға бар күшімізді салып жатырмыз, дейді сала жауаптылары. Кеген ауданында 32 мектеп бар. Бүгінгі күні 974 ұстаз жұмыс істейді. 5388 оқушы қазір 1-ші қыркүйекте қабылдап отырмыз. Қашықтықтан 7 мектеп оқиса, қазір күні 25 мектеп штаттық режимде оқып жатыр. Барлық 1-ші қыркүйекте толық сабақ процесін толық бастадық. Бір айта кетерлігі, өңірде облыс әкімдігінің қолдауымен тағы 4 білім шаңырағында, яғни Шырғанақ, Жылысай, Жалаңаш, Сатыдағы тағы бір мектепке күрделі жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Аталған нысандар 42 айының соңына дейін пайдалануға берілмек. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Талдықорғанда әлеуметтік жағдайы төмен 200 отбасыға қайырымдылық көмек көрсетілді. Игілікті іс көпшілік арасында Атымтай ана атанған Бибіжамал Әбдімәлік қызының атынан жасалып отыр. Шара облыс орталығындағы Иман мешітінде ұйымдастырылды. Бәріміз бауырмыз. Бөліп жаратын ешкім жоқ бұл жерде. Барлығымыз Алланың берген құлдарымыз. Бірің анандай, бірің мынандай демей, бауыр болып өмір сүрейік, ағайындар. Ие, Жамал апа иманына кәмілжан болатын, көпке көмек көрсетуді борышым деп білетін. Ол Арыс қаласындағы жарылыста Қызылағаш пен Мақтаралды су басқанда, Жамбыл облысы табиғи апаттан зардап шеккенде әлеуметтік көмегін арқалап барып, отандастарының қасынан табылды. Атымтай ана тірі күнінде жағдайы төмен 67 отбасыға үйдің кілтін табыстады. Қажылық жасағысы келетін 80 адамды қасиетті Меккеге аттандырып, жол шығынын өзі көтерді. Бұл күні Абзалжанның артында қалған ұрпақтары жомарт атаның ізін жалғап, республика көлемінде 6300 отбасыға азық-түлік тарату ісін қолға алыпты. Абыз апамыз, Әзіз апамыз, өте ел халықтың жанашыры Бибіжамал апамыз бірінші тамыз күні өмірден өткен, қазір мына 40-ына шақтап отырмыз. Көз тірісінде ол кісінің Қазақ даласында көп адам жақсылығын көрді. Сол апамыздың арнайы рухына бағышталып 200 отбасына мына өздеріңіз көріп тұрғандай азық түліктей қайырымдылық шарасы жасалып жатыр. Алла тағала тек қана апамыздың рухын шат-шадыман етіп жанын жәннәтте қылсын дейміз. <Sessizlik
Игілікті шараясында Жамалапа рухына бағышталып, Құран оқылды. Жомартшаның елге жасаған жақсылықтар жайлы әңгіме айтылып, көпшілікпен дұға жасалды. Мешіт имамдарының қатысуымен көмекке мұқтаж отбасыларға азық толы қаптар таратылды. Көмек алғандардың қатарында көпбалалы аналар да бар. Солардың бірі Динара Ахатқызы. 8 баланың анасы, жасалып жатқан жақсылыққа айтар алғысы көп. Қайырымдылық көмегіне рахмет айтамыз. Алла разы болсын, жатқан жері жайлы болсын, артындағы ұрпақтары ұзақ өмір берсін, жақсылық берсін. Аталған қайырымдылық көмекке 2 миллиондай қаржы бөлген. Гуманитарлық көмек тек мешіт имамдарының тізімінде тұрған отбасыларға беріледі. Осы қайырымдылық жасаған кісілерге көп рахмет айтамын. Қайта бұл кішкентай болса да көмек қой. Жамал апайдың рухы биік болсын, Құдай тыныштығын берсін. Жалпы карантин кезінде мешітте жеке кәсіпкерлердің қолдауымен осы сынды 15 шара өткізіліпті. Мешіт имамдары оған 20 миллиондай қаражат жұмсалғанын айтады. Медет Жұмабай, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Австрияда экстремалдар арасында мұзға толы шыны текшеде киімсіз отырудан рекорд тіркелді. Ал Колумбияда ең ұзын туннель іске қосылды. Осы және өзге де әлем жаңалықтары келесі топтамада. Австралиялық экстремалды спорт әуесқойы әлемдік рекорд жаңартты. Оны Йозеф Коберл есімді азамат орнатқан. Ол мұзда 2,5 сағат бойы тапжылмастан отырды. Текшенің ішіне 200 килограмнан астам мұз салынған. Бұл Коберлдің екінші мұз рекорды. 2019 жылы ол 2 сағат 8 минут 47 секунд бойы суыққа шыдас берген еді. Ал биыл спортшы өзінің алдыңғы нәтижесін 20 минутқа ұлғайтты. Колумбияда оңтүстік Америка құрлығындағы ең ұзын туннель іске қосылды. Үңгірдің ұзындығы 8,5 шақырымнан асады. Туннель де ла линия деп аталатын жаңа автожол Ант тауының астынан өтеді. Ол Буэнавентура порты мен Анттың орталығы арасын қысқарту үшін салынған. Жобалық құны 270 миллион долларды құрайтын үңгірдің құрылысы 10 жыл бұрын басталған. Жапонияның оңтүстік жағалауына Хайшен тайфуны соқты. Қазір аймақ тұрғындары жаппай қауіпсіз жерге көшіріле бастады. Ауа райының қолайсыздығына байланысты қазір аймақта теміржол мен көлік қатынасы тоқтаған. Әуежайларда жабық. Айта кетейік, соңғы бір аптада Жапонияда жойқын тайфун осымен екінші рет қайталанып отыр. Синоптиктердің болжауынша, алдағы күндері өңірде жауын жауып, жел күшейеді, су тасуы да мүмкін. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Бұдан өзге де жаңалықтар. Есірткіні үйде өсірген азамат ұсталды. Оқиға Іле ауданы Көкқайнар кентінде тіркелген. 57 жастағы тұрғын ауласына қарасора түріндегі 21 түп өсімдік өсірген. Жедел іздестіру барысында тәртіп сақшылары үй иесін таба алмаған. Күдікті бақшасы арқылы ізін суытыпты. Полиция қызметкерлері анықталған есірткі заттарын тәркіледі. Ал тергеуді қашып кеткен азаматтың жұбайы арқылы жүргізген. Қазір осы іске қатысты сотқа дейінгі тергеу басталды. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің номер 3-ші бабы 1-ші бөлігі бойынша қылмыстық іс қозғалды. Жалпы биыл облыста 364 есірткімен айналысу дерегі анықталған. Талдықорғандағы өркен балалар және жасөспірімдер спорт мектебінің волейболшы қыздары облыс біріншілігіне дайындалып жатыр. Еліміздегі карантин шаралары жұмсаруына байланысты 1 қыркүйектен бастап спорт залда жаттығуға кіріскен жерлестеріміз қазан айында қаскелеңде өтетін өңірлік жарыста топ жаруды көздеп отыр. Салтанат Құдайберген волейбол ойынын тергеткеніне 3 жыл болды. Осы уақытқа дейін облыс құрама командасының белді мүшесін айналды. Мамандар оның болашағына үлкен үмітпен қарайды. Салтанаттың басты мақсаты кәсіпқой волейболшы болу. Жетісу командасында өнер көрсетуді армандайды. Ол үшін тынымсыз жаттығамын дейді. Волейбол ұнайтын себебі ол бізді ауыз біршілікке үйретеді. Волейболға келгелі бері мен көптеген қалаларды көрдім. Қыздарды да өте жақсы көріп қалдым. Көп деген жүлделерге ие болдық. Негізгі қарсыластар Жетісу, Петропавл қаласынан СКО командалары, Қостанай, Семей. Оларды біз республикада 4-ші орын алып қалдық. Ендігі мақсатымыз оларды жеңіп чемпион болу. Өркен балалар және жасөспірімдер спорт мектебінде волейбол бөлімі 4 жыл бұрын ашылған. Содан бері орталықтың оқушылары облыста жүлделі орыннан түсіп көрген жоқ. Әсіресе 12-13 жастағы қыздардан жасақталған волейбол ұжымы өңір жеңімпаз атанып, Қазақстан чемпионатында үздік төрттіктен көрінді.
30 баладан 25 баладан артық асырмаймыз. Оны кейін антисептиктер бар, әр балада маскамен келеді. Оның кейін жаңағы өлшейтін жеке неміз бар, кіреберісте өлшейтін температураларын балалардың. Енді шүкір енді осы ненің бәрі дұрыс болатын болса, жақсы орындар алып, жақсы не көрсетеміз ба деген, результат көрсетеміз ба деп отырмыз. Команда тыңғылықты дайындықтан соң қазанның 1-10 күндері қаскелеңде жоспарланған облыс біріншілігіне қатысады. Онда өздік шығып жатса, күзгі республика біріншілігінде бақ сынайтын болады. Жарқын Нұрланұлы, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпараттар легі осындай. Келер күні қауышқанша, аман сау болыңыздар.